Өскемендік құтқарушылар ауладағы өрт гидранттарына жете алмай, уақыт жоғалтатындарын жиі айтады. Өйткені су алатын құдықтардың маңайы автокөліктерге үнемі толып тұрады. Ал олардың иелерін тапқанша біраз уақыт кетеді. Сондықтан құтқарушылар көлік жүргізушілерін жауапкершілік танытуға шақырып отыр. Принял информацию, я на месте. Бұл кадрда құтқарушылар өрт тұтанған көпқабатты үй ішінен тұрғындарды көтеріп шығарып жатыр. Мұндай сәтте әр секунд қымбат. Өрт сөндірушілер оқиға орнына лезде келгенмен, ол жердегі гидрантқа жете алмай дымы құриды. Қаптаған автокөліктерді қағып қайда барсын? Когда во дворах машины ставлены, бывает до 5 минут проблема решится. Кейде уақыт үнемдеу үшін гидрантқа жетудің амалын қарастырып есер шығады. Тіпті болмаса полиция көмегіне жүгініп жатады. Припарковано сразу несколько автомобилей, и мы не можем найти, где находится люк от гидранта. Алапат өрт кезінде автоцистернаға секундына 40 литр су құйылады. 5-7 минут ішінде 3 тоннасы қолданылуы мүмкін. Көліктерді суға толтыру үшін бізге шамамен 5-6 минут қажет болады. Бірақ та осы уақыт кей кезде 10 минутқа дейін, 20 минутқа дейін созылып кетеді. Осы кезде жаңағы автоцистернаға су толтыру үшін біз жаңағы орынды босату үшін кейде осы көлік иелерін жаңағы іздеумен уақытты жоғалтып жатамыз. Бұл әрине өте тиімсіз жағдай. Біз осы көлік иесін іздеуге кеткен уақытты адамдарды құтқаруға жұмсасақ жаңағы жұмысымызға өте тиімді болар еді. Гидрантқа бара жолды жауып тастаған көлік иелерін жауапқа тарту да мүмкін емес. Өрт сөндірушілердің су алатын жерлерінде мысалы үшін олар арнайы жол белгілерімен тыйым салынған, тоқтауға тыйым салынған, аялдауға тыйым салынған жол белгілерімен белгіленбеген. Сондықтан біз жүргізушілерді, яғни автокөлік иелерін әкімшілік жауапкершілікке тарта алмаймыз. Дегенмен ауладағы үй тұрғындары сол жердің пәтер иелері кооперативімен бірлесіп, құдық маңына тыйым салу белгілерін қоя алады. Тек жол техникалық инспекциясына өтініш түсірсе болғаны. Әзірге тек осы жерде өрт гидранты бар деген тақтайшалар ғана тұр. Оның түрі мынау. На данной табличке мы видим, как люди халатно относятся к этому знаку и расклеивают объявления. Қазір құтқарушылар арнайы рейдтер ұйымдастырып, көлік жүргізушілеріне ескерту жасаумен ғана жүр. Алайда оқыс оқиға кезінде оның көмегі тиеріне сену қиын. Эльмира Ахметова, Жігер Бабаханов, Өскемен, Хабар 24.